Karagandılık köylük jürgüzüşler jol kozğalısı ereşeler turalı zanğa engizilgen özgertülerge narazı. Jaña talaptıñ solkıldaq tustarı öp al, onu kalın karaşağa tüsündürüp jatkan eşkim jok deydi narazı top. Al polisiya başılığı bolsa ereşeni buzğandarga әзірге айыппұл салмай тек ескертумен шектелетін айтып жұбатып отыр. Тараптардыñ уәжін аймақтағы тілшіміз Сардак Асылханұлы тыңдап қайтты. Жол қозғалысы ережелер туралы заңға енгізілген өзгертулерді жер-жерлерде түсіндіру жұмыстары жеткіліксіз. Соның салдарынан түсінбеушілік туындап жатыр дейді қарағандылық көлік жүргізушілері. Олар жаңа ереженің кей тұстарымен келіспейді. Мәселен, бір адам такси шақырды, үйден 3 баласымен ана шығады. Демек мен оларға 3 авто орындық тауып беруім керек. Бұл мүмкін емес қой. Неге қоғамдық көліктерге ондай талап қойылмайды? Міне, 50 орындық автобус міндетті түрде 30 авто орындық болсын деп. Сонда тек такси жүргізушілері ғана зардап шегу керек пе? Бұған жол сақшыларының айтатын өз уәжі бар. Көліктің артқы жағына жайғасқан балаларға арнайы жастықтарды қолданса да болады екен. Сонда көліктің белбеуі баланың мойнына оралмайды. Жоғары отырғанда кеуде тұсынан тартып тұрса, заңға кереғар келмейтін көрінеді. Қызметкерлерімізге жақын күндері қатаң шара қолданбауды әзірге ескертумен шектелуді тапсырдық. Адамшылық танытып түсіністікпен қарауға тырысамыз ғой, бірақ одан кейін заңды талап етуге біз міндеттіміз. Сұраныстың көптігі сол, қазір дүкен сөрелерінде автоорындық қалмаған, бірақ оған алаңдауға негіз жоқ. Жақын күндері үлкен партияда жеткізіледі дейді кәсіпкерлер. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Қарағанды облысынан.